Әлеметтік маңызы бар тауарларға үстеме бағаны 15%-дан асырған 230-дан астам дүкен анықталды. Елде әлеметтік маңызды азық-түліктің 635 мың тоннадай қоры бар. Тапшылық болады дегенге негіз жоқ. Өткен аптада азық-түліктің бағасы 0,9% артқан. Бағаның күрт өсуі Маңғыстау, солтүстік Қазақстан, Ақмола және Қызылорда облыстарында тіркелді. Жыл басынан бері баға 12,4% өскен. Қазір нарықтағы жағдайды тұрақтандыру бойынша кешенді шаралар қолға алынып жатыр. Дегенмен кей базар басшылары саудагерлерге жеке талап қойып, бағаны өздері қоятыны анықталып отыр.